Тірліктен іздеп келеміз пайда, қол созамыз көп, неге біз айға? Күш табатындай, құс қанатындай мейірім қайда? Іс пен сөздері баршаның сай ма? Қалауың байлық, мансабың бай ма? Жақынға жат боп тасталған қарт көп, қамқорлық қайда? Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, қынжылтар жанды ақсағандарым, шалқып төрдейсің. Мектептің таза болғаны үшін сіздерге рахмет. Күн сайын осылай тазалап жүргендеріңізге үлкен рахмет. Ешқандай қоқыссыз, шаңсыз мектепте күтіп жатқандарыңыз үшін алғыс. Сендер жоқ болсаңдар, бұл мектеп те қызықсыз. Сендердің барларыңа шүкір. Сендер аман болыңдар, жастар, балалар, бақытты болыңдар, өсе беріңдер, өне беріңдер. Бағаламаймыз қолыңда барды, жүрмедік Апай, сіздердің бізде де бар болғаныңызға көп рахмет. Денсаулық тілеймін. Айып бірден бұзбайық мүлдем адамдық заңды. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, қынжылтар жанды ақсағандарым, шалқып төрдейсің, артық көрмейсің ақшадан бәрін. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, кем емессіңдер патшадан бәрін. Әрқашанда оқушыларға, бізге қолайлы жағдай жасап жатқаныңыз үшін, сол үлкен еңбегіңіз үшін бүгінгі күнде сізге алғыс айтып тұрмыз. Әрқашан деніңіз сау болсын, отбасыңыз аман болсын, ауырмаңыз, ортамызда осылай аман есен жарқырап жүре беріңіздер. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, қынжылтар жанды ақсағандарым.